Қайырлы күн достар, бүгін біз Gamma App сайты арқылы қалай презентация жасау керегін көрсететін боламыз. Ең алдымен сайтқа кіріп регистрация жасаймыз. Сол кезде бізге осындай терезе ашылады. Соның ішінен Generate-тің ішіне кіріп, өзіміздің презентациямызды жасай береміз. Мұнда біз презентациямыздың қанша беттен тұратынын таңдаймыз. 10 беттен ары қарай сайт ақылы болып келеді. Ал екіншісінде бұл біздің презентациямыздың қай тілде болатындығы, көптеген тілдер бар, ішінде қазақ тілі де бар, бірақ бүгін біз ағылшын тіліндегі презентацияны жасап көрсетейік. Келесі бұл бізде презентациямыздың тақырыбы. Біз ағылшын тілінен Present Perfect туралы презентация жасасақ, тақырыбымызды жазып болғаннан кейін көк батырманы бассақ, біздің презентациямыздың жоспары шығады. Егер де өзгертулер қажет болса, осында өзгертулер жасасаңыздар болады. Ал қажет емес болса, әрі қарай біз презентациямыздың шаблонын түсін таңдасақ, бізге осындай әртүрлі варианттар берілген. Өзіңізге ұнаған шаблонды таңдап, презентациямыз жасауды әрі қарай жалғастырамыз. Міне біздің презентациямыз дайын, тақырыпқа сай, әртүрлі суреттермен бірге, сөздермен бірге Gamma App сайты бізге осындай әдемі презентация жасап береді. Келесі презентацияны сақтау үшін оң жақ үстідегі Share батырмасының ішіндегі Expert батырмасын бассақ, презентациямызды әртүрлі форматта сақтап алуға болады.